Ақсақ киік. Арқаның бетпақ деген даласы бар, бетпақ шөл ойлы қырлы панасы бар. Ол шөлде ел жоқ, күн жоқ өсіп өнген, жәндіктің киік деген баласы бар. Бетпақта қысы жазы ел болмайды, ел жайла өзен яки көл болмайды. Бұтасы қубай алыш қара жусан, көгала бетегелі ел болмайды. Бетпақтың көлденеңі 8 көштік, сайланып қыс ішінде талай көштік. Азамат ат пен айғыр атаң ғана, шыдар деп қоста отырып талай дестік. Бетпақта елсіз көлсіз өсіп өнген, жалғыз ақ құлан киік шөлге көнген. Қазақтың малдарындай қыбырласып әр ойдан топ-топ болып ұсап өрген. Жалғыз ақ ел жылына көшіп өтер, асығып қар суымен несіп өтер. Қаптасып көшкен елмен дамыл алмай мергендер аң ауласып кәсіп етер. Мергендер дамыл алмай киік тапқан, ауылды қан састып топырлатқан. Киікті ойдай мекен таусылар деп азайып бірте-бірте келе жатқан. Бетпақтың көк жусан шөбі сұйық, сол шөпті қорек қылған байғұс киік. Таң аппақ екі көзі мөлдір қара, дегенде емес адам өзі қиып. Киікті қазақ және дейді бөкен, бетпақты бұл дей шара қылған мекен. Бөкенді атып мерген өлтіргенде, жазасыз жан өлді деп ойлай мекен. Бөкеннен сұлу аңды мен көрмедім, өзге аңға жануарды тең көрмедім. Көздері мөлдіреген ақ бөкенді адамның баласынан кем көрмедім. Қап-қара, екі көзі мөлдіреген, әдемі екі танау желбіреген, елеңдеп жас балаша жалтаңдайды, жел түрткен жусаннан да селдіреген. Азайды соңғы кезде байғұс бөкен, мың-мыңнан баяғыда өреді екен. Бұл күнде келе жатқан жолаушыға тез келеді анда-санда саяқ некен. Кей қазақ әдет қылған киік атып, мүйізін пайда қылып шетке сатып, сандалған бір киікке ұшырастым бір жылы бетпақ шөлге келе жатып. Бетпақта келе жатты ақсақ киік, сандалып, қаңырақта басын иіп, пана іздеп шыбын жанға сүйретіліп, мергеннің кеудесіне оғы тиіп. Тамады қара жерге аққан ғана, қиналып ентігеді шыбын жаны. Боялып ақ денесі қызылғанға келеді, әлі кетіп жығылғалы. Қиырсыз бетпақ дала, қураған шөл, жалғыз ақ тырғаңдайды қоңылтақ жел. Меңіреу тірі жан жоқ, жып-жылмаға ел қайда, ел алыста шулаған ел. Сандалып келе жатты ақсақ киік, бір тоқтап анда-санда әлін жиып. Ақ бөкен сахараның бота көз атты екен, қандай мерген көзі қиып. Келеді қаңғырақтап жалғыз өзі, тілі жоқ құр жүректе айтар сөзі. Шағады шыбын жанның қиналғанын, жалғыз ақ мөлдіреген екі көзі. Жапанда еш сая жоқ шыбын жанға, моншақтап жерге тамған қызылғанға. Жапанда басын сүйер тірі жан жоқ, әл кетіп сорлы биік жығылғанда. Бота көз сахарада қына терген, кім екен жапан түзде сені көрген. Аяныш езімі жоқ бір қазақ-ау, дәл көзді жүрегіне атқан мерген. 1924 жыл.